Мұзартың әні Тбилиси мейрамханаларында шырғалып жүр. Грузин жігіттері үш қоңыр ән жүрекпен орында. Майғазиевтің өзін тамсандырды. Дәл осы видео ғаламторда пайда болған сәтте Музарттық Сәкен Майғазиев өзінің Инстаграм парақшасына жүктеп, үш қоңырды орындаған өзге ұлт өкілдерінің өнеріне тәнті болғанын жазған еді. Әдемі төрт дауыста квартет әдемі орындап отыр, сүйемелдеуі де керемет, ерекше. Тек тілі ғана сәл түсініксіз болып тұр, бірақ енді оларға айып тағамайсың. Өзіміздің кейбір қандастарымыздың өз тілін бұрмалап әрең сөйлеп жүргенде, ол грузиндердің сондай үш қоңырды айтып отқанына қатты қуандық. Музарттың әндеріне деген махаббат мұнымен шектелмейді. Жақында ауылдың қарапайым тракторшы жігіті де топ репертуарындағы әннің бірін орындап, көптің көңілінен шыққан болатын. Шыны керек, енді әншілер көп қой қазір. Енді жаңағы әуесқой әншілер бар, кәсіби әншілер бар. Бірақ жаңа Асылжанның орындаған өте мен көңілімнен шықты. Кәдімгі көзіме жас келіп қалды. Әдемі сондай сендіріп орындады. Музарттың әндерін тек жігіттер емес, әнші қыздар да кавер нұсқада орындап жүр. Тіпті кейбірі Сәкеннің өзін жолда қалдырады екен. Сол қарындасымыздың «Жылама ару» деген әнін орындағаны бар. Енді өте керемет. Мысалы, мен кәдімгі түп нұсқа өзім болсам, мен енді асырып орындаған. Ерімдері керемет, маған қатты ұнады. Жылайсың білем, жаның жаралы, бұл күндер әлі сағым болады. Әннің де есісі бар, есері бар. Орындаған әуенің тыңдарман жүрегіне жетіп, ел арасында шырқалып жүрсе, әнші үшін одан басқа бақыттың керегі жоқ. Серік Қазаязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары.